Саламатсыздар ма, құрметті білім алушылар. Адам қоғам құқық пәнінен мектеп бітіруші түлектерге арналған онлайн курс дәрісімізді бастаймыз. Дәрісті жүргізуші Шайхисламова Гүлсара Шайхисламовна, экономика ғылымдар магистрі, аға оқытушы. Дәрісіміздің тақырыбы нарық субъектілерінің экономикалық мінез құлқы. Қаралатын сұрақ бірінші тұтынушылардың экономикалық мәдениеті, екінші өндірушілердің экономикалық мәдениеті, үшінші нарықтық құрылым типтері. Сабақтың мақсаты – нарықтық экономикалық жүйеде тұтынушының сипаты, ролі мен экономикалық мәдениеті, өндірушілердің экономикалық мәдениеті, нарықтық құрылым типтерін жіктеп, нарықтық инфрақұрылымдармен байланысын көрсету. Негізгі сөздер – қажеттілік, мұқтаждық, таңдау, пайдалылық, тиімділік, өндірістік факторлар, пайда, табыс. Бірінші сұрақ – тұтынушылардың экономикалық мәдениеті. Тұтынушы бұл қандай да болсын тауарларды, өнімді, бұйымды, көрсетілетін қызметті тұтынатын, сатып алатын тұлға, немесе фирма ұйым. Сондай-ақ жеке бастың тұрмыстық мұқтаждар үшін тауарларды, орындалатын жұмыстарды, көрсетілетін қызметтерді, ақырғы пайдаланушы, сатып алушы, оларға тапсырыс беруші, не оларды сатып алуға, немесе оларға тапсырыс беруге ниет білдіруші. Көбінесе тауардың бағасына, пайдалылығына, қолайлығына, тауар қасиеті мен әдемілігіне баса назара аудара отырып, тұтынушы өз талғамымен қажеттілігін қанағаттандырады. Адам қажеті дегеніміз жеке адамның, әлеуметтік топтың, отбасының және жалпы қоғамның өмір сүруін және қамтамасыз ету үшін белгілі бір заттарға немесе қызметтерге мұқтаждық деген сөз. Нарық жағдайында адам қажеті оның төлей аларлық сұраныс ретінде әйгіленеді. Сұраныс ол төлем қабілеті бар қажеттілік. Экономикалық мәдениет бұл экономикалық мінез құлықтың реттеушісі болып табылатын шаруашылық нормалардың, мінез құлық үлгілерінің, таптаурындардың, яғни стереотиптердің, құндылықтардың, дәстүрлер мен нысандардың, кәсіби білімдер мен қасиеттердің жиынтығы. Тұтынушының мінез құлқы дегеніміз қызметтерді, идеяларды және тауарларды сатып алуға, тұтынуға және олардан құтылуға, сондай-ақ шешім процестеріне тікелей бағытталған іс-әрекет. Мына суреттен көріп отырғанымыздай сағат тілімен жүретін болсақ, ол жерде тұтынушы ең алғаш проблеманы сезінеді, ол туралы ақпараттық ізденіс жүргізеді, алынған ақпараттардың варианттарын салыстыра отырып бағалайды және таңдайды, алынған нәтижені сатып алып, оны пайдаланып тұтыну нәтижесінде одан қанағаттанарлық сезімін сезіну арқылы қандай да бір бағалау жүргізеді. Сатып алушыға қатысты экономикалық мәдениет тұтынушылық мінез құлық факторларын немесе сатып алу туралы шешімдерді шартты түрде сыртқы және ішкі деп бөледі. Сыртқы факторларға мәдениет, демография, әлеуметтік статус, референтті топтар, отбасы қаралатын болса, ішкі факторларға тұтынушының қабылдауы, білімі, эмоциясы, жеке даралық қасиеті қаралады. Тақырыбымыздың екінші сұрағы өндірушілердің экономикалық мәдениеті. Өндіруші фирма, яғни кәсіпорын, бұл өндіріс факторларын қолдана отырып, өнімдерді өндіру, сату, пайданы максималдандыруға талпынатын, шешімді жеке дара қабылдайтын экономикалық бірлік. Фирманың басты мақсаты пайда табу. Пайда дегеніміз табыс пен шығындардың арасындағы айырмашылық. Табыс дегеніміз сатқан өнімнен түскен түсім. Өндірісті ұйымдастыру кезінде әдетте кәсіпкер өндірістік процестің тиімді болуын қалайды. Сондықтан өндірістегі өзгермелі фактордың ықпалын анықтау үшін тиімділік көрсеткіштері қолданылады. Жалпы, орташа және шекті өнім, жалпы табыс, орташа шығын. Өндіріс күрделенген сайын жоғары деңгейлі кәсіптік жұмысшыларға қажеттілік өседі. Осы жағдайда еңбектің өнімділігі де өседі. Тауар өндірісінде өндіріс факторлары еңбек, жер, капитал, кәсіпкерлік қабілеттілік факторларын қолдана отырып, сатып алуға шығатын шығындарды талдау қажеттілігі туындайды. Шығындар дегеніміз нарықта құн формасынан алынған ресурстар шығындары, яғни өнім өндіріп өткізілетін өндірістік ресурстарды пайдаланудың ақшалай көрінісі. Фирманың басты экономикалық мәдениеті бұл шығындарды азайту, жоғарғы пайда табу. Нарықтық құрылымы өте күрделі болады және ол экономиканың барлық сферасында әсерін жүргізеді. Нарықтың экономикалық құрылымы мынадай жағдайлармен белгіленеді. Бірінші, меншік формалармен мемлекеттік жеке ұжымдық аралас, шаруашылық субъектілерінің әртүрлі формаларының экономикадағы үлес салмағымен белгіленетін,
тауар өндірушілердің құрылымы мен мемлекеттік арендалық кооперативтік жекеменшік кәсіпорындар тағы басқалары тауар айналымы сферасының ерекшеліктері мен шаруашылықтың құрылымдық бөлімдерінің мемлекет иелігінен алынуы және жекешелендіру дәрежесі мен осы елде пайдаланатын сауданың түрлері мен нарықтық құрылым экономикалық белгіленуі бойынша тауар және қызмет көрсету рыногы, өндіріс факторлар рыногы, қаржы рыногы, еңбек рыногы, бағалы қағаздар рыногы болып бөлінеді. Географиялық орналасу бойынша жергілікті, аймақтық, ұлттық, әлемдік болып бөлінеді. Бәсекені шектеу бойынша таза бәсеке, монополиялық бәсеке, олигополиялық бәсеке. Сату сипаты бойынша көтерме сауда, бөлшек сауда. Экономикалық сипаты бойынша жеңіл өнеркәсіп, ауыр өнеркәсіп, машина өндіру өнеркәсібі. Заң талаптарына байланысты заңды рынок, бейресми рынок. Инфрақұрылым бұл рыноктағы шаруашылық етуші субъектілер. Бұл жерде үш нарықтың инфрақұрылымын қарастырамыз. Тауар рыногының инфрақұрылымы бірінші ол тауар биржалары, бөлшек және көтерме сауда кәсіпорындары. Екінші қаржы рыногының инфрақұрылымы бұл қор, валюта биржалары, банктер, сақтандыру қорлары, компаниялары. Үшінші еңбек рыногының инфрақұрылымы еңбек биржасы, жұмыспен қамтамасыз ету қызметі, кадрларды қайта дайындау, жұмысшы күшінің миграциясын реттеу. Бұл үш инфрақұрылымның негізін қарастырған себебіміз әрқайсымыз жеке тұтынушы ретінде осы үш инфрақұрылымның тікелей қатысушыларымыз. Көріп отырғандарыңыздай, рынок субъектілерінің өзара байланыстылығын мына сызба арқылы байқауға болады. Тұтынушы бұл рынокта сатушы ретінде де қатыса алады және өндіруші тұтынушы ретінде де байқалады. Тұтынушы және сатушы өндіруші нарықтың құрылымы мен инфрақұрылымында өзара бірлесе отырып әрекет етеді. Жоғарыда айтылған теориялық материалдарды игеру үшін бекіту тапсырмалары ұсынылады. Мұнда 7-ші слайд бойынша үлгі ретінде қарай отырып, тапсырма тұтынушының экономикалық мәдениетіне тапсырма орындалу керек. Бұл жерде үш жағдаят беріледі. Осы үш жағдаятқа тұтынушының экономикалық мәдениетінің негізінде шешім қабылдауына әсер етуші сыртқы және ішкі факторларды талдап көрсету. Біздің екінші сұрағындағы теориялық материалды игеру үшін бекіту тапсырмасы ұсынылады. Ол 8-ші слайдтағы үлгі бойынша мына тапсырманы орындау қажет. Яғни өндірушінің экономикалық мәдениеті, кестедегі бос орындарды анықтау және көрсеткіштерге талдау беру, тиімділік бар ма екендігін анықтау. Тақырыбымыздың 3-ші сұрағын, теориялық сұрағын бекіту тапсырмасы ретінде 11-ші слайдты үлгіге ала отырып, ассоциограмма әдісі арқылы түсіндіру керек. Тұтынушы қандай нарықтық инфрақұрылымдармен байланыста болады. Осы берілген үш тапсырманы орындау арқылы сіздер жоғарыда айтылған теориялық материалдар толық игеруге мүмкіндік аласыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет.